Енді сөз кезегін экономикалық шолушымыз Бақыт Топтаеваға береміз. Бақыт, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Бүгін сен өзің құрылыс тұрғын үй саласындағы тақырыптарға үңілмексің. Дегенмен бұл жерде мен тұрғын үй саласы мен электр қуатын өндіретін компаниялардың ортасындағы байланыссыздығын белгілеп отыр. Жуырда осы электр қуатын өндіретін компаниялар тарифті өсіруді сұраған болатын. Ондағы айтып жатқан уәжі өзімізде жұмыс жасайтын қызметкерлердің жалақысын көтереміз деп. Осы ретте құрылыс нарығындағы жағдай мен тарифті көтеру мәселесінде осы электр қуатын қымбаттатамыз деп отырған азаматтардың уәжі қаншалықты бір-біріне сәйкес келеді? Дұрыс айтасыз, Жайнагүл. Негізі қазір энергетика министрлігі 24 компаниядан келіп түскен өтініштерді қарап жатыр, дәл осы тарифті көтеру мәселесі бойынша жаңа жылдан бастап. Енді сарапшылар болса, тарифтің қымбаттауы әбден мүмкін дейді, бірақ салада жылдар бойы қордаланған мәселені бір ғана тариф есебінен шешуде болмас деген пікірде бар. Қазір осы туралы толығырақ айтып беремін. Шетелде шығарылған активтерді елде қайтарып, соның есебінен жылу энергетика саласын жаңғыртуға болады. Энергетикалық шолушы Данияр Серіковтің пікірі осыған саят. Оның айтуынша, тәуелсіздік жылдары сыртқа құны 200-400 миллиард доллар шамасындағы актив заңсыз шығарылған. Енді осы соманы қайтаруға құқық құрылымдары күш біріктірсе, онда қайтқан қаржыға жаңа мектеп салғандай жылу нысандарын да жаңғыртуға болар еді. Дегенмен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, оның ішінде энергетикалық секторға серпін беру үшін үкімет бірнеше амал қарастырып отыр. Соның бірі зейнетақы қорынан 1,5 триллион теңге бөліп, елдегі энергетикалық инфрақұрылымды жаңғырту. Сондай-ақ тарифке инвестиция айырбас бағдарламасының көмегімен коммуналдық шаруашылықты ширату көзделіп отыр. Алайда Данияр Серіков бұның аздық ететінін айтады. Есть какие-то ограничения определенного тарифа обмена инвестиций, то есть... Тарифке инвестиция айырбас жобасының белгілі бір шегі бар. Бұл жерде бір нәрсені түсінгеніміз абзал. Тарифті қатты көтере алмаймыз. Мұндай жағдайда Қазақстан экономикасы бәсекеге қабілеттілігін жоғалтып алады. Яғни электр қуаты қымбаттап кетеді. Ал біздің елде оның өндірісі онсыз да қарқынды дамып жатқан жоқ. Электр қуатының қызметі қымбаттаса, халық сәйкесінше үнемдеу мақсатында оны аз тұтына бастайды. Демек, тұтынушылардан өндірілетін қаржы едәуір азаяды. Өкінішке қарай, энергетика саласын толық тариф есебінен ғана жаңарту мүмкін болмайды. Меніңше, бұл арада не ұлттық қордан, немесе үкіметтің ұсынып отырған 1,5 триллион теңге сомасын зейнетақы қорынан, немесе сырттан қайтарылған активтердің есебінен қаржы құюға болар еді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы үшін өзекті мәселенің тағы бірі білікті кадр тапшылығы. Финпром сарапшылары бүгін дәл осы тақырыпты талдапты. Сараптамалық материалда мамандардың кейбіріне еңбекақы 50%, өзгелеріне 100%-ға дейін көтерілгені жазылған. Сарапшылар мұндай шара білгір мамандарды ұстап қалуға сеп болмақ дейді. Мәселен, әлгінде айтқан тарифке инвестиция айырбас бағдарламасы аясында табиғи монополияның 300 субъектісі өндірістегі жұмысшыларының жалақысын ұлғайтты. Жылу, электр қуаты, сумен қамту және суды бору сияқты қызметтегі мамандар ақысы бір жылда қаншалықты өскені мына кестеде берілген. Мысалы, жылу мекемесі жұмысшыларының жалақысы 80%-ға дейін өскен, ал сумен қамту және суды бору желісінде еңбек ететін жандардың ақысы 10 және 35%-ға көтерілді. Жалпы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласындағы орташа жалақыға үңілсек, бір жылдағы өсімі әркелкі болған байқаймыз. Электр қуаты, газ, бұл ыстық сумен қамтитын мекеме жұмысшылары шамамен 284 000 теңге алады. Былтыр онысы 238 000 теңге шамасында еді. Бақылау өлшеу құралдары мен автоматика дәнекерлеушілері 43%-лық өсімге қол жеткізген. Сөйтіп жалақысы 159 000-нан 227 000-ға дейін ұлғайды. Су кәріз желісінде еңбек ететін техник мамандардың ақысы 300 000-нан асады. Ал қоқыс жинаушылардың жалақысы ең төмендердің санатында. Биыл 175 000 теңгеге жетті. Былтыр 122 000 теңге шамасында болған еді. Бұл республика бойынша орташа жалақы. Әр өңірдегі өндірістің көлеміне қарай еңбекақының әр қалай төленетінін қаперде ұстағанымыз жөн. Жалақының өсімі көп жағдайда инфляцияның деңгейіне қарай белгіленеді. Ал еліміздің 17 өңірінде оның баяулағаны байқалады. Қазақстан ұлттық банк таяуда ғана елдегі инфляциялық үрдістерді жариялады. Жалпы қарашада айлық инфляция 1% құраған. Яғни қазанда валютаның құнсыздану 10,8% болса, қарашада 10,3%-ға дейін төмендеген. 17 өңірде бәсеңдеп, 2 өңірде жеделдеді. Ұлттық банк жариялаған дерекке сүйенсек, ең жоғарғы мәні Қарағанды, Ақмола және Ұлытау облыстарында тіркелген. Ал Абай өңірінде өзгеріссіз қалды. Ұлттық банк жариялаған мәліметке сүйенсек, қарашада елдегі азық-түлік тауарлардың бағасы 9,2%-ға өскен. Азық-түлікке жатпайтын өнімдер бағасының өсімі 9,9% болса, ал қызмет бағасының қымбаттауы 12% деңгейінде. Қазан айымен салыстырғанда, ақылы қызметтерден басқасында өсімнің бәсеңдегені байқалады. Жайнагүл, мендегі бар ақпар осы? Бақыт, жалпы азық-түліктің бағасы қай өңірлерде көбірек қымбаттаған байқалады? Иә, білесіз бе, Жайнагүл, Ұлытау облысында азық-түлік бағасының өсімі шамамен 12,4% деңгейінде, ал ең төменгісі Шымкент шаһарында 6,8% деңгейінде деген ұлттық банк осыны дерек келтіріп отыр. Оқып білгеніңізге рахмет.